Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда жас полицейлердің слеты өтті. Оған еңбек жолын жақында бастаған облысымыздан 44 жас қызметкері жиналды. Екі күнге созылған шара соңында жас тәртіп сақшыларына грамоталар мен сертификаттар табысталды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Шараның алғашқы күні жас полицейлер тәжірибелік атыс сағатына қатысып, жаңа қарумен танысты. Сондай-ақ психологиялық сынақтардан өтіп, жедел басқару және кинологиялық орталықтарды аралады. Ал бүгін шараның қорытынды жиыны өтіп жатыр. Слеттің басты мақсаты жас қызметкерлердің бойында отан сүйгіштік, патриоттық сезімді тәрбиелеу, осы мамандыққа деген жауапкершілікті қалыптастыру. Жалпы аталмыш жиынға қатысқан әр жас полицейге тәлімгері бекітілген болатын. Екі күн бойы олар бірлесіп еңбек етті. Кейін слетке қатысып, еңбек жолын бастаған қызметкерлерге грамоталар мен сертификаттар табыс етілді. Қатарға жаңадан қосылған жауынгерлердің дені бала кезінен тәртіп сақшысы болуды арман еткендер. Солардың бірі Дания Сейітова. Нәзік жанды Қарағанды академиясында білім алыпты. Кейін туған қаласына оралып, тергеуші қызметіне орналасқан. Ата-анасы әскери адамдар болғандықтан Данияда олардың ізін қуып, өмірін осы саламен байланыстырған екен. Тәртіп сақшысының өміріне оқуға түскеннен бастап араласып кеттім. Бала кезімнен қандай жағдай болмасын, отанымды, туған жерімді қорғауды армандадым. Сол арманым мені жетелеп осы салаға алды. Келді. Бұл мамандықты таңдағаныма еш өкінбеймін. Қайта жауапкершілігі мол қызметке жүргеніме қуаныштымын. Слетте аудандардан келген тәртіп сақшылары да бар. Солардың бірі Әуесхан Садуев. Мен Жамбыл аудандық ішкі істер бөлімінің уақытша ұстау изоляторының кезекшісі болып қызмет атқарамын. Қызметке кіргеніме бір жыл уақыт болды. Әкімшілік құқық бұзушылық жасағандарды және де әкімшілік қамаққа алынғандарды немесе тергеу және де қылмыс жасау әрекеттері бойынша ұстау изоляторына жабылғандарды күзету, оларды қадағалау, бақылау және де тәртіп сақтау сондай міндеттерді атқарамын. Сонымен қатар шарада ішкі істер органдарында түрлі жылдары жұмыс істеген ардагерлердің көрмесі ұйымдастырылды. Мұнда олардың шығармалары жайғастырылған. Бұл күні марапаттау қағаздары облысымыздың 44 жас тәртіп сақшысына табысталды. Мөлдір Мақышева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.